Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Біліп жүремге жазыңыз, лайк басыңыз. Я, оқушылар, бірнеше рет қайталаймын. Сондықтан жаттап алыңыздар, барынша тыңдаңыздар деген сияқты. Фотосинтез. Жасыл жапырақ органоидтері, яғни хлоропласт арқылы күн сәулесі энергиясын химиялық байланыс энергиясына айналу процесі. Фотосинтез нәтижесінде жер жүзіндегі өсімдіктер жыл сайын 100 миллиардтан астам органикалық заттар түзеді. Мұның жартысынан көбін теңіз, мұхит өсімдіктер түзеді. Және бұл кезде олар 200 миллиардтай көміртегі оттегін сіңіреді, оттегін бөледі. Фотосинтез негізінде көрдіңіздер өсімдіктердің адамға қандай пайдасы көп. Өте көп. Осылардың арқасында ауамыз таза болады. Міне фотосинтез процесі. Я, газ, көмір, қышылгаз, жаман заттарды өзіне сіңіреді, табиғатта күшті органикалық заттар жібереді. Фотосинтез, грекше фотос, жарық және синтез, жасыл жапырақ органоидтері, яғни хлоропласт арқылы күн сәулесі энергиясын химиялық байланыс энергиясына айналу процесі. Фотосинтез нәтижесінде жер жүзіндегі өсімдіктер жыл сайын 100 миллиардтан астам органикалық заттар түзеді. Мұның жартысынан көбін теңіз, мұхит өсімдіктер түзеді және бұл кезде олар 200 миллиардтай көміртегі оттегін сіңіреді, оттегін бөледі. Оттегін бөледі, көміртегін керісінше газдарды сіңіреді өзіне. Фотосинтез күн сәулесі әсерінен бейорганикалық заттардан көмір, қышқыл газы мен су, фотосинтездік пигменттердің қатысуымен органикалық заттардың синтезделу процесі. Фотосинтез грекше фотос, жарық және синтез. Жасыл жапырақ органоидтері, яғни хлоропласт арқылы күн сәулесі энергиясын химиялық байланыс энергиясына айналу процесі. Фотосинтез нәтижесінде жер жүзінде өсімдіктер жыл сайын 100 миллиардтан астам органикалық заттар түзеді. Мұның жартысынан көбі теңіз, мұхит өсімдіктер түзеді және бұл кезде олар 200 миллиардтай көміртегі оттегін сіңіреді, ал оттегін бөледі. Так, көміртегі фотосинтездің процестері. Фотосинтез күн жарық энергиясының әсерінен көмір, қышқыл газы мен судың оттегі мен көмірсуларға айналу үрдісі. Түзілген көмірсулар қорек ретінде қолданылады, ал оттегі атмосфераға түседі. Көмір, қышқыл газын сіңіреді. Күн су берсе, фотосинтез тіршілікке қажетті энергия береді. Глюкоза. Фотосинтездің сызбасы. Қарап алыңыздар. Күн жарығы энергиясының әсерінен көмір, қышқыл газы мен судың оттегі мен көмірсуларға айналу үрдісі. Түзілген көмірсулар қорек ретінде қолданылады, ал оттегі атмосфераға түседі. Біз қайталаған сияқтымыз. Қайталаған. Сонда да. Ең бастысыдер, сосынан кейін жаттап аласыздар. Түсінікті болу үшін. Фотосинтездің өту уақыты күн сәулесінің қатысуымен жарықта өтеді. Өтетін орны жапырақтағы хлоропласттарда сабақтың жасыл бөлігінде оттегі түзіледі, бөлініп шығады. Көмір, қышқыл газы сіңіріледі, органикалық заттар түзіледі, энергия сіңіріледі. Теңдеу. Фотосинтез алғаш зерттеушілер Швейцария ғалымдары Сенебье, Сосюр және неміс химигі Майер болды. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Тимирязев күн сәулесі энергиясы фотосинтез процесінде хлорофилл арқылы зерттеді. Соңғысын. Бұл айтқан Тимирязев точкасын қойды фотосинтез. Фотосинтез бұл өсімдіктердің жасыл жапырақтарында судан және атмосферада көмір, қышқылы газынан хлоропласттарда хлорофилдер сіңірген күн жарық энергиясын пайдалана отырып органикалық қосылыстарды синтездеу. Оттегін береді. Ағзалар тыныс алғанда қоректік заттар толық ыдырау үшін оттегі қажет екендігі баршамызға белгілі. Тыныс алудың ең соңғы өнімі көміртегі, оксиді су және бос энергия. Бұл соңғы өнімдер фотосинтезге қажетті негізгі қосылыстар болып табылады. Сондықтан тыныс алу фотосинтез кезінде энергиясы жоққа шығарды. Фотосинтездің фазасы жарық және қараңғы.
Жарық энергетикалық процесстер тікелей жарық фазасында жүреді. Жарық кванты хлоропластта орналасқан хлорофилл пигмент арқылы қабылданады. Жарық кванты мен хлорофилдер әрекеттескенде электрондар пайда болады. Так, фотосинтездің екінші сатысы жарық квантын қажет етпегендіктен фотосинтездің қараңғы сатысы деп аталған. Бұл сатыда көмірте оттегін игеру және көмір суларды синтездеу үшін АТФ пен НАТФ-нің энергия жұмсалынады. Мұнда құрамында 3-7 көміртек атомдар болатын, әр алуан көміртекті қосылыстардың айналымы сияқты күрелі процестер жүреді. Ой, достар, мен кішкенмен бәрін танытып қараңыздаршы, қой-то 3-4 картинка танысып тамағым қарылып қалды. Ал мұғалімдерді айтсаңыздаршы, таңғы 8:30-нан кешкі 7-6-ға дейін жұмыс жасайды ғой. Мұғалімдер, мен сіздерге басымды ием. Оқушылар, мұғалімдерімізді екінші анамыздай жақсы көрейікші, өтініш. Мұғалімдер, бізді кешіріңіздер. Шын, мен мұғалім лично өзім көп тыңдамадым. Мен балалық қой. Так, фотосинтездің ашылу тарихы. Өсімдіктердің оттегін бөлетін ең алғаш рет ағылшын 1770 жылы Джозеф Пристли ашты. 1817 жылы екі француз химигі Пелтие жапырақтан жасыл зат бөліп алып, ол хлорофилл деп атады. 1845 жылы неміс физигі Майер жасыл өсімдіктер күн энергиясын химиялық энергияға айналдыратын дәлелдеді. Тимирязев фотосинтез күн спектрінің хлорофилл өте көп сіңірілген жерлерінде анағұрлым күштірек жүретінін тапты. Біліп жүремге жазылыңыз, оқушылар, өтініш.